Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Принц, және де біз бүгін менің қабақ әжемнен қашатын боламыз. Так, қабақ әжеміз ана жақта жүр, дауысын естіп тұрған шығарсыздар. Енді мен қазір түссем, жүгіріп келеді, түспей ақ қояйық. Так, мына жерден секіріп кетейікші, достар, қашайықшы десе. Достар, өткен видеоны көрдіңіздер ма, достар? Көрмесеңіздер, төбедегі ссылкаға өтіп көріп кетіңіздер, достар. Так, достар, мына вентиляцияның ішінен қашып бара жатырмыз. Теуіп жібереміз ғой, теуіп жібереміз ғой, достар, көрдіңіздер ме? Так, достар, мынаны қараңыздар. Ойбай, мына әжемнің менің құрған тұзақтарын қараңыздаршы. Тек сіздер үшін ғана өтемін, достар, тек сіздер үшін. Лайк басып, видеоға лайк басып, видеоны аяғына дейін көріп, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, достар. Менің 1000 подписчикке жетуіме көмектесін, көмектеріңізді қосып кетіңіздер, достар. Так, мына ауадан қашу керек екен. О, опа, о, құлап түстік, достар. Так, ештеңе етпейді, достар. Мен өткен видеода көмектесіп жатқан ағама рахмет. Маған өте қолдауын, күшті қолдауын беріп жатыр. Так, мына жерден былай былай өту керек. Опа. Так, қай жерде өту керек енді? Тағы да мына жақтан кету керек екен бізге. Так, мына трубалардан енді өте иіс, сасық иіс өтіп жатыр, достар. Ол қандай, ненің иісі десеңіздер, менің әжем терезелер жауып қоятын еді ғой, соның иісі осы трубалардан өтеді, достар. Так, мына жерде теуіп жібереміз ғой, көрдіңіздер ме? Кнопканы теуіп жібереміз. Так, мына ауадан секіру керек шығар бізге. Так, секірейік, достар, қараңыздар. У у у деп өтеміз ғой, короче. Жарайсың, Принц, бір талай жерге қашып кетіпсің ғой кәдімгідей дейтін. Мына жерлерден кәдімгідей өтіп жатсың, хорош, жарайсың. Мен сенімен мақтанамын, Принц. Енді әжең кішкене, әжеңді кішкене тәрбиелеу керек екен. Кішкене мәдениетсіздік деген бар екен әжеңде. Енді ештеңе етпейді, әжеңді де тәрбиелеп аламыз, бәрін де істеп аламыз. Сен бірақ мына есіктерді теуіп ашпашы, пожалуйста, ол мәдениетсіздікке жатады просто. Ол жерден құлап кетесің. Не, бері өт. Мына енді мына ағашты алып, сен өтуің керек секілді бұл жерлерден, Принц. Енді менің ақылым саған: бір ағашпен өтіп кете бер тез тез. Ондай қатты қиын емес секілді бұл жерлер. Енді берілме, Принц, ешқашан. Тек өзің аман болсаң, содан соң бәрі бола береді. Енді әжеңді қайтеміз енді? Осындай болды енді, көреміз енді, басқа әже тауып аламыз Роблокстан. Негізі, аға, иә, сіздің айтып жатқаныңыз дұрыс, бірақ менің әжем жақсы негізі. Тек кішкене өзінің кішкене кемшіліктері бар, сол кемшіліктерін қойса, негізі керемет жақсы адам ғой. Бірақ әжемнің бір жері ғана ұнамайды, осырған кәдімгідей мұрындалады ғой. Сасық деген кәдімгідей сасып кеткен. Енді сізге ол жағын айтып, сіздер, достар, сіздер жиіркендірмей ақ қояйын, достар. Главный, достар, енді главный денсаулық дейді ғой, сол денсаулығым үшін қашып бара жатырмын. Әйтпесе мен негізі әжем жақсы адам, просто шыдап жүруге болатын еді, базар жоқ. Бірақ маған дос денсаулық керек, өздеріңіз түсінесіздер ғой, әлі өсемін. Мынаны қараңыздар, үлкен үлкен тұзақтар ғой, құрастырып қойған мен қашып кетпесін деп. Солай теуіп теуіп ашуыма тура келеді енді екі қолым мен. Так, о, сүт! Достар, мен сүтті қатты жақсы көремін. Сүт ішкен кезде деген жүгіріп кетемін ғой, достар, кәдімгідей де. Қараңыздаршы, қазір көрсетемін сіздерге, қараңыздар. У, ой, құлап түскім. Ой, ештеңе етпейді. Так, тағы бір рет ішіп жіберейік, достар, күшім жетпей қалды. Уах, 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 қазір ішіп жіберейік. Уах, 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 не деген рахатын ай! Так, қараңыздар, фу фу деп өте береміз ғой, достар, көрдіңіздер ме? Кәдімгідей мына жерлерден секіріп секіріп. Мына әжемнің құрастырып қойған тұзақтары ғой маған әдейілеп. Мен неше жыл болған осылай қаша алмай жүргеніме. Осы мен қазір келіп жүрген, келген ағам көмектеспесе, мен қаша алмайтын едім. Осы ағама рахмет, сіздерге де рахмет, достар, видеоны аяғына дейін көріп жатқандар. Уах, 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 секіргенімді қараңыздаршы, достар, кәдімгідей күшті ғой. Так, о, мына әжем мына жерде отыратын еді постоянно, ана мына жерлерде мен үстіне мінетін едім осылай. Әлі есімде ғой, қазір міне алмай қалғам. Мына тесіктердің ішінен жүгіріп қашатын едім, былай у деп өтіп кететін едім. Мына екіншісінен өте алмай қалғанмын, қараңыздар. Негізі мен барлық тесіктерден өте алатын едім, үлкейіп кетіппін. Так, енді, достар, қашайық дейді. Мә, қаша алмай жатырмын мен мына жерден. Достар, сіздердің көмектеріңіз керек маған. Лайк басып, видеоға тіркеліп кетсеңіздер, маған үлкен. О, әже! Жібермек бала, сен менен қаша алмайсың. Мен сені ешқайда жібермеймін. Сен менен қашқан күннің өзінде де Джонни есімді ашқарақ бауырың бар, содан қашуың керексің. Ахахаха, сен ешқашан қаша алмайсың. Менен де қаша алмайсың, одан да қаша алмайсың. Достар, мен сендерге, тыныш, тыныш, әже естіп қалмасын, мен сендерге секрет айтайын ба? Менің әжем топас, өздеріңіз көріп тұрғандай. Бірақ қашу керек әжеден. Менің жанымда асайды, черт. Қараңыздаршы, секірмесем, мына жерден негізі өлтіріп тастай береді екен, досым. Достар, қараңыздаршы, менің жанымда кішкентай ғана қалды. Қалай қашсам болады мына әжеден? Ой, өлтіріп, ой. Достар, қайтадан қашамыз. Достар, қайтадан мен міндетті түрде қашам. Ай, әже, мен сенен қашам. Мен ұйықтамаймын, мен енді үлкен бала болдым. Ей, сен мені ешқашан басқара алмайсың. Мен сен айтқанды істеп жүретін едім, бірақ сенің осырығыңа шыдау мүмкін емес, сенің несіне шыдау мүмкін емес. Мен сондықтан қашамын. Әже, кешіріңіз, мен сізді сыйлаймын, бірақ сіздің осырығыңыз мүмкін емес, сасық. Сіздің осырығыңызда шыдау мүмкін емес. Әже, өзіңіз иіскесеңіз, өзіңізге ұнайды, ал маған ұнамайды ол. Ай. Принц, балам, қашпашы менен, қашпа менен. А, Принц, мен сені ұйықтатпаймын. О, Принц, жарайсың, жарайсың, Принц. Әне, машина тұр. Жүр, жүгір, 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 Принц. Дереу қашайық, Принц. Давай, ай, хорош, Принц, қаштың. Жарайсың. Аға, сізге рахмет, менің осы әжемнен толық қашуыма көмектестіңіз. Достар, сізге де, сіздерге де рахмет. Видеоны аяғына дейін көрген болсаңыздар, рахмет. Видеоны каналға өтіп, келесі басқа да видеоларымды көріп кетіңіздер. Достар, менің 1000 подписчикке жетуіме көмектесіңіздерші. Достар, достарыңызға жіберіп болсын видеоны, жан жаққа таратуға тырысайық. Комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар. Сіздерге рахмет, достар. Қош, сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше. Жарайсың, Принц, бұл әжеден қаштың сен, рахмет. Принцтің каналына тіркеліп кетеміз, достар. Ей, бұл кім, Принц, сен танисың ба? Ей, бұл ашқарын Джонни ғой. Ей, осыдан қашуымыз керек қой бізге. Ей, достар, келесі видеоны көріп кетіңіздер.